Ақтөбе облысының Еңбекші кентіне 2 жыл ішінде небәрі 5 шақырым ғана газ құбыры тартылыпты. Ауыл тұрғындары құрылыс жұмыстарының басталмай жатып тоқтағанын түсіндіруді талап етеді. Енді елді мекенде газ қашан пайда болады? Әріптесім Айдос Мәлігұлы анықтап көрді. Халық отында жинаған жоқ осы уақытқа шейін. Халық жақсы, жеріміз жақсы, ауылымыз жақсы, мектебіміз 11 жылдық, балабақшамыз 25 орындық балабақшамыз бар. Темір ауданы Еңбекші кентінің тұрғындары шағымданбаған жеріміз қалмады деп отыр. Облыс әкімімен кездесуде де мәселе көтерілді. Содан кейін осы айда нысанды тапсыруға уәде берілді. Бірақ әзірге газ құбырының құрылысы әлі тоқтап тұр. Тендерді жеңіп алған компания ауылға 5 шақырым ғана құбыр өткізген. Қазір ауылда құны 67 миллион теңге болатын жаңа медициналық пункт салынды. Тұрғындар жылуы жоқ бұл пункт науқастарды қабылдай алмайды дейді. Десе де шенеуніктер мәселенің түйін шешуге асығар емес. Зимний период времени не проводится. Шарттық міндеттемелерге сәйкес құрылыс монтаждау жұмыстарын аяқтау ағымдағы жылдың қараша айында жоспарлануда. Бүгінгі таңда 5 шақырым газ құбырын тарту жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ алаңшылық жерлерді салу жұмыстары басталды. Қыс мезгілінде құрылыс жұмыстары, жер қазу, дәнекерлеу жұмыстары жүргізілмейді. Нысан 2023 жылға ауысады. Шарттық міндеттемелерге сәйкес құрылыс монтаждау жұмыстарын аяқтау ағымдағы жылдың соңына дейін жоспарлануда. Жобаның жалпы құны 385 миллион теңге. Еңбекші ауылындағы газдандырудан басқа сумен жабдықтау мәселесі де кешеуілдеп тұр. Осы мақсатқа бюджеттен тағы 290 миллион теңге бөлінді. Алайда тұрғындар ауылда орталық су құбырының пайда болуын екінші жыл қатарынан күтуде. Әкімдік болса, жыл соңына дейін халық көгілдір отынмен және ауыз сумен қамтамасыз етіледі деп уәде берді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Фарида Акатова, ТДК Хыркүйек телеарнасы, Ақтөбе облысынан.